14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі қазақ тілінің бағдарламасында біз сіздерге жылу жүйесін, яғни радиаторларды қалай қоямыз, қалай орнатамыз, қандай тәсілдері бар. Және қолымдағыдай пластиктерді қалай шалғаймыз. Оны көрсететін маманымыз сіздерге барлығын егжей-тегжей түсіндіреді. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар, бірге болыңыздар. Ең алғашқы батарейканы қою үшін терезенің кеңдігін бөліп алдыңыз. Мынауымыз қазір 1:18 литр. 1:18-де сентрін бөлетін болсақ, 59 сантиметрден келесі. Ол 59 сантиметрден келді. Сызып аламыз. Сентрін бөліп үшін. Батарейканы. Сосын бұның түзілігін не қыламыз. Бөлеміз. Ендігі екінші мәселе. Батарейканың биіктігін, подакон жерменен подаконның биіктігін сатасын есептейміз, биіктігін. Биіктігі 75 сантиметр. 75 сантиметр. Сосын батарейканың отырадың жерін есептейміз, бұл 6 сантиметр. Бұдан енді мұнан терезенің бойынан подаконтен 6 сантиметр түсіреміз. 6 сантиметр. 6 сантиметр сызып алды. Сосын қайтадан тепе-теңдікті қойу керек. Мынау центрі. Енді бұдан батарейканың центрін шығарамыз. Мынауымыз 7 секция тұр. 7 секцияның ортасы 1-2-3, мынаяқтан 1-2-3, ортасына 4 бет. Бұдан енді мына жер 25. Мынадан былай қарай тағы 25. Мына центрден 25-ті аламыз. Бұлай тағы 25-ті есептейміз. Бұл батарейка ілінеді зат. Бұған енді осыны тура осы центрге алып келуіміз керек. Батарейка тура ортада тұру үшін, ілінеу үшін. Бұл қолдан жасалады. Сатып алса да болады базарда. Енді бұны кесеміз. Өзінің арнайы құралдары болады. Ұстап тұру үшін, наган шүріп дейді, мұқты бекітілі үшін. Салмақтың бәрі осыған түседі. Батарейканы осы зат ұстайды. Нан тағы бір тексеріп алу керек. Ол үйінде тұру керек. Бұны тағы бір қайта тексерсек, бұл орайында. Енді бұл дайын. Батарейканы ілуге болады. Негізі бұл батарейка орайында тұру керек. Батарейка. Ал жаннан қосыладың қазір трассалары, трубалары бұл уклонмен кетеді. Батарейка орайында тұру керек. Негізі батарейканы сатып алған кезде мына төрт жағындағы қуысы қуыс келеді, тесік келеді. Бұған мынандай пробка дейді, пробканы сатып аласыздар. Пробканы сатып алу үшін бұрын бұған леви-прави деп бөлінеді. Оң жағы, сол жағы деп бөлінеді пробканың. Өзіңізге бұралған жағы, сол жағы деп есептейсіз сайын. Сосын барып, егер пластикпен қоятын болсаңыздар шүгінді, бұған мынандай арматура дейді, кей жерде Америка дейді, осыны сатып аласыздар, осы затты сатып аласыздар. Оң жағы, сол жағы деп бөлінеді.
пластмаспен қоямын десеңіздер, пластмаспен жалғайсыздар. А жоқ, пластмаспен болмаса, жалғамайтын жағдайда болғанда, чугунның өзінің металл темірі болады, содан алып жалғай бересіздер. Леви жағын бекіттік, енді правый жағын көрсетейін. Айырмашылығы, мына жақтан келген су, мына жақтан келген су жоғары қарай екінші жағына астымен ағып кетеді, бұл пешке қарай кетеді. Ағып, мына жақтан ағып келген су, мына жердегі пробкамыз айырмашылығы мына күл батареканың ішіндегі воздухты шығару үшін арнайы қолданылады. Трасса дедік, осы трасса бұл пластикпен жүреді. Негізі темірмен де жүреді. Ол темір мен пластиктің айырмашылығы біріншіден мынау жұмысы тез, жылдам. Бұл несі? Бұл мынаны өтік дейді. Бұл өтікті мынаменен чапталады осылай. Метал менен пластиктің айырмашылығы бұл пластик ұзаққа шыдайды, шірімейді. Темір ол шіриді. Темірден ыстық тез шығады. Бұл енді пластикті қойып атқан себебі қазір газға қояды. Бір қалыпты температурада жылу үшін. Не, бұл пластикті осылай чапталады. Жоқ, бітелмейді, міне ішін көрдіңіздер. Мына жақтан да, мына жақтан. Бұны ұзақ ұстап тұрмау керек. Тесігі міне. Бұны енді қарама қарсы, мына сызықпен бір-біріне чаптау керек. Келтіру керек міне. Мына арман тұра дейді, бұған чаптаймыз. Бұған тағы мына пластиктен кесіп аламыз. Тамнан ара қашықты қанша болу керек соған. Қазіргі мына жабыстырған атфотымызға, мына қолдағы атфот дейді. Бұған енді мына арман тұраны апарып жалғаймыз. Нәтижесі міне мынандай түзу және сапалы болып шықты. Ешқандай қисықтығы жоқ, несі жоқ. Несі олсын, мынаны енді апарып бекітеміз. Батарейкадағы пробка. Бұл пробка батарейкаға бекітіледі. Бұл міне леви пробка. Бұл кет, бірінші бұл қатайды, екінші мына арман тұра келіп бекітіледі. Сосын барып мынасы бекітіледі. Мына ортада жүрген сальнигі, бұл суды жібермеу үшін қысып қалады. Ал енді мына отвод бәрі болып бітті. Енді мынан былай қарай трасса кетеді, труба. Труба бұған пайкленеді. Бірінші батарейканы білу үшін терезенің подоконниктің высотасын білу керек, биіктігін. Подоконникпен мына полдың биіктігін есептеп, мысалға мынау қазір 76 сантиметр болды. Осы 76 сантиметрді әкеп бағанандай 76 сантиметрді қоямыз. Содан келесі батарейка 76-дан төмен қарай түседі 1 сантиметр. Каждый батарейка 1 сантиметрден түсіп отырады. Себебі уклон. Уклон керек. Уклон болу үшін каждый батарейка 1 сантиметр. Мысалы, үйімізде 4 бөлім болатын болса, 4 бөлімнің біріншісі подоконниктен бірдей болады да, қалғаны 1 сантиметрден түсіп отырады. 3 комнатамыз 3 сантиметрге түсіп отырады. Чугун менен алюминийдің айырмашылығы бұл жылу сақталуында. Бұл чугун көмір пешке, көмірмен жаққанға, газ пешке де бола береді. Жылуды ұзақ сақтайды, ұзақ ұстайды. Сол үшін көбі қазір чугун қояды. Заводтан шыққанда бір секция 1.5 квадрат жылытады. Таза, іші таза болса, қолданылмаған. Мына енді қазіргі мына базардан әкетіп алып отырады. Елдерін шығарып тастағандарын тазалайды, жуады, ішін не қылады. Бәрі қанша дегенмен де, ол көненің аты көне, ол 1 квадрат жылытады. Негізі заводской, бір секция 1.5 квадратты жылытады. 12 квадратқа мысалға 9 секция қоясыз. 10 квадратқа 5 секция қоясыз. Үйдің квадратына байланысты қоясыз өлшеп. Бұл су жүретін трассамыз. Не? Су келеді, ыстық су. Келеді, мынадан көтеріледі, уже через секция кете береді. Су арғы шетіндегі трассаға түседі. Лион деген жеп, бұл мынаға темір мен темірдің, резгі мен резгіні ұстап тұратын нәрсе, су жібермейтін нәрсе.
Бұл киндер жіп, лион дейді. Бұл енді, бұны бағанағы батарейкадағы неге ораймыз? Пробка ораймыз. Пробканың резбісіне ораймыз. Бұл да орамасаңыздар бұдан су ағып кетеді. Су жіберіп тастайды мына резбінің арасында. Мына киндер жіп суды, бұл су тиген сайын бұл жіп көтеріліп ісіне береді. Ыстық су тиген сайын дейміз. Сол үшінде осыны орайды киндер жіпті. Қарама ағасында көрдіңіздер ғой. Бұл енді жіпті өзіне қарай тағы бұл жинайды. Ал кейбіреулер керісінше неғып қояды, ол пробканы жинаған кезде қарауыл қарағымасы қайтадан ашылып кетеді. Арнайы бұның өзінің күріші болады. Күрішпен қысып ұрайсыздар. Міне қадірменді телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызда сіздерге қажетті ұсыныстарды айттық деп ойлаймыз. Біздің ұсынған көрсеткен дүниелеріміз кәделеріңізге жарап қалар дегенде ойдамыз. Біздің қолдан келген дүние сіздердің де қолдарыңыздан келері анық. Ал сәттілік, келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар.